Akbota. Au. Oyun barısı belgili. Mana jerden kırgaul jünü kızılda, kuyruk jünü uzunda bir koyan bolupdı. Bir günü gele jatıp taspakanı görüptü de bakırın olsun mätinde. Yani ertegini oqy bastaysız. Men ortasında sizge tapsırmalar berip oturam. Soğan say siz oquğıñızdı jalgastıra beresiz. Kulağınız mende, közüñiz ekranda, emotsiyañız özüñizde. Dayınsız mı? Tәwekel bastap körik daymın. Siz Azerbaycan Mämbetov atındağı tiyatrında istegendikten özüñizdiñ körkümdik jetekşiñiz Tursunbek Qabatovtıñ kebindine bastay berseñiz bolat. Jumıstan ket kalmayın ba? Onu köremiz. Әлгінде 40-лы күні қытылда. Құйрық жөні ұзында. Талғатаға бір қоян болыпты дейді. Әлгінде бір күні келе жат. Таспақаны көріпті де. А, Мақпал апай, таспақаға, о, достым, қайда бара жатсың десе, осы бір күні күн қандай тамаша, серуенге шықтың. Мүлде қазақша білмей қалдыңыз. Оқи алмайсыз. Екеуі пісіріп жатқанда қоянның ойынына бір арам ой келіпті. Ме аяғасты миллион доллары ұтып алдыңыз. Себебі қоянға еріп жете алмайтынын біліпті, бірақ қоян дегенін қайтадан тұрып алыпты, осындайда таспақаға көрінуге мәжбүр болыпты дейді. Дәл аяғыңыздың астынан граната жарылды. Алт таспақа болса, асықпай төменге түсіп, ағашқа жабысқан нанды алып жей бастағанда, әрең дегенде табаға жеткен қоян... Осылай жапқан кезде қойныңызға тышқан кіріп кетті. Ішіп қарағанда... Амалғанша... Тышқан кіріп кетті қойныңызда, жыбырлатып жатыр. Мен тышқандар жақсы көрем жыбырлатқан. Қарын ашқан... Ал жабысқанда бастап... Ол жабыса бастапты дейді. Айналайын, тышқан жоны. А, бүрізім... Бүрізім наныңа... Наныңды берші десе, бір үзім, үзім дегенде, ол шыққан білмейді екен. Білмейді екен. Өстіп күліп жатып 90-дағы кейуана апаға айналдыңыз. Әй, Нартай. Тұрыңыз, апа. Әй, Нартай. Мәтінді оқыңыз. Атаңа. Тұрыңыз айым ба? Келіңіз, апа. Оныңды бер. Көсегенгі көрс. Ой, бай, апа. Әне, оғыңыз. Нартайсың мей. Мен ғой, мен. Нартай жан. Ау. Әй, бір өзгермейсің, әй. Өзгермейміз ғой. Әй, менің 90-да екенімді ұмыттың мей, көзілдірің байда, Нартай жан. Қазір сізге линза салып бере қояйын. Міне кейіз. Не дейді? Андағы линза. Көзіңіз шайдай ашылған шығар. Ал қоян. Досым, бүгінгі тамақ өте дәмді болды. Ана әй жөнің жақсы жасапты. Үлкен рақмет айналайын. Үйіне қарай жол тарттың бей. Ал қоянның сілекейі шыбырып, қарны ашып, ағаштың бетіне қалған... Ара талай бастады. Міне, сол, сонда қасекең атып, атып шығып, алдына қарамай. Рахмет. Қош шемет. Ақ бота. Рахмет. Ақ бота, қалайсың? Жақсы. Мен ойлап едім, негізі импровизация қиын ба десем, ситуация одан сайын қиын болып кеткен сияқты, иә? Жаңағы сен көрсеткенде ситуация сияқты жағдайларды, сондай образдарды сендер театрда немесе универде кезінде оқығанда соның барлығын үйретті ме сондай? Енді оқу барысында әртүрлі жанрды үйретеді, драма, комедия, трагедия. Бірақ нақты импровизацияны былай жасайсың деп айтуға келмейді, оқытуға келмейді, себебі ол табиғат. Ол табиғатта не болмаса болады, не болмаса болмайды, бірақ келе-келе жүре-жүре үйренетін бір қасиет деп айтар едім. Жақсы, рахмет. Ендеше сарапшылардың пікірін тыңдайық. Құрметті сарапшылар, сөз
Sizlerde. Eriksiz esime bir ölen şumaqtarı gelip dur. Meyli batır, meyli qalım danasın. Bəri bir sen tuğan jerge balasın, dedi. Öner aydınına şıkkan, tolkının endi gana şağalamen jarıstırıp, jelken kötürgen balalarga, bütüp aytpadın, bütüp aytpadın, Akbotaga kız jibek degende kız jibektin ariyasını aytu kerek et, dep айта салсақ болар еді. Бірақ уақыт өте келе, шыңдала келе, пісе келе орнына келеді деп ойлаймын. Бірақ өнерге жалаң аяқ, құралақан келмегенін көрсетеді. Мен соған ризамын. Рахмет Талғат аға. Мақпал ханым? Талғат ағаның сөзін тарқатып айтар болсақ, менің түсінгенім жалпы өнердің құдіреті. Өнерді таңдаған кезде ол шынымен өмірді қалай сүру керектігін bilgen men birdey qoy önerdi taŋdağan kezde şin mende bökül ömirin sarp etip sol jolda jürem önerdin kiyesin köterip jürem degen jawapkerşilikti sezinuden bayqalsa kerek. Endişe Akbotaning da önerdegi özinin salmağın bildiret sebebi bul improvizatsiya şin mende qiyinnan qıystıru lezde oqiqadan sätti şıqu bul kesengde eşkim aldanıp qalmaydı en bastı sendiru özin sendiru körermenin sendiru. Sonduqtan Akbotaning öneri körermenge ötti körermenge unadı dep oylaymın. Akbotaning şiberligine otqurlığına qaqlezdi qabiletine men erekşe süsündim. Rahmet. Рахмет. Қазбек аға. Ақбота мен Айдана да негізі өнерге тегін келмегенін көрсетіп жатыр. Бойларындағы өнерді талантты байқатып жатыр. Ақбота мысалы граната жарылғанда да құлап жата қалмайды, домалақ кетеді. Бірақ оның жаңағы сол жатқан жерінде жаңағы 90 жастағы кейуанаға қойған өте нанымды шықты. Кейуананың өзінде ойнады, өте маған жақсы ұнады. Рахмет, Джейханжан. Дуаштама ве бұл бөлім. Импровизация мен осы образдар кезеңі практикалық ақылға тәуелді. Ақбота жақсы актриса, өте қабілетті. Сахнаға жарасады, қысылын қырап бастағанымен ол ашылалды, өте көңілді болды. Шынымен де көңілімізді көтеріп тастады. Өте қуаныштымын. Осындай талантты жастарды көргенде қуанам. Рахмет. Енді келесі қатысушымыз Айдана қызды ортаға шақырайық. Қошемет! Айдана, қош келдің тағы да. Қош көрдік, рахмет. Ойынның шарты түсінікті ма? Түсінікті е. Дайын болсаңыз, бастайық. Бастайық. Сіздің балаңыз айтқанды ұқпайтын кішкене қиындау бала, соған миыңыз ашып сабақ оқытып отырсыз. Бір қасқыр тамақ деп келе жатып, құрулы тұрған қақпанға түсіп қалады. Бұлай жұлқынып зорға құтылады. Қашып бара жатқанда оны аңшылар байқап қалып, соңына тұрақ қуат. Аса ялшақ қызсыз. Қасқыр сасқалақтап бір егіншіге келіп жайын айтады. Қайтсең де мені құтқар. Жақсылығыңды еш ұмытпаспын. Мені қабыңа салып жасырып тұр дейді. Қасқырлардың мүшкіл халін көрген екінші. Ғашығыңызды әскерге алып бара жатыр. Деп сұрайды олар. Жаңа бір қасқыр анау шоққадан әр асып кетті. Тезірек ұстаңдар дейді. Аңшылар ұзаған соң екінші қаптың аузын шешіп. Сөйтіп тұрғанда қатты түшкіргіңіз келіп пе? Жөніңе бар. Кей маған бір жақсы. Өтерсің дейді. Уф, шаршап кеттім. Қасқыр қуанып секіріп шығып екінші. Дәл қасыңызда арыстан ұйықтап жатыр. Шарты оқи беру, бірақ арыстан оянып кетсе, халіңіздің не болатынын білесіз. Екеуі керісіп тұрғанда, бір жақтан қаңқалақтап, күлкі келеді. Бұлар түлкіге оқиғаны бастан
көмекке айналдыңыз? Біреу естіп күліп жүрер. Дорбаға үлкен қасқыр сыйлайды дегенге нанбаймын. Барып тұрған өтірік дейді. Қасқыр мені егінші бұл рас деп көрсіп болмайды. Түлкі қасқырға қапқа кіріп көрсетсе. Сомдық күлкілі жағдайға тап болдыңыз. Қасқыр оны сендірмекші болып қапқа. Сіз күліп жатсыз. Күлкі егіншіге абайла қаптығы аузын. Емі қимылдатан көзің келді. Күзді егілді. Айтуға шамаңыз келмейтіндей күлкі. Ұрлық үстінде ұсталып қалдыңыз. Сонда қасекең атып шығып, алды артына қарамай, зыта жөнеледі. Артынан түлкі көптен бері тапқан бір әдемеді дейді. Деп сақ-сақ күліпті. Сөйтіп егінші байғыз күлкінің айласымен енді түсінесіз ғой. Ажалдан депті таспақа оған. Бір елдің президенті болып кеттіңіз. Таспақа оған келіскісі келмепті. Себебі қоянға еріп жете алмайтын біліп. Енді бірақ қоян деген қайтпай тұрып алыпты. Осылайша таспаға көнуге мәжбір болыпты. Сол кезде оның ойына бір айла келіп, қоян басқа жаққа қарап тұрғанда, таспақаның ішінен маң жабыспасын деп сулап қойыпты. Рахмет, президент ханым. Қошемет! Келе ғой Айдана, жарайсың, күшті алып шықтың бағанына да. Өзің қандай сезімдесің? Бір жеңілдеп қалған секілдімін шынымен. Барлық образы шығарып бәшіндегі? Жоқ, жаңағы барлық алаң кетті. Сондықтан өзімді бір күшті сезініп отырым. Осы ситуацияның ішінде саған қайсы образ қиынға соқты? Ең соңғы президентті сомдау деген мен үшін өте қиын болды. Жарайсың Айдана, ендеше сарапшылардың пікірін тыңдайық.